сіздерде ынта да мүмкіндік те керек десеңіз қаржы жағы да бәрі қарастырылған ғой. Енді болашақта жаңа өзіңіз айтып отырсыз, мысалы осындай жарыстар, мысалы басты тәжірибе өзім қажет деп жатырсыз, баған өзіңіз айтып отырсыз. Бізге осы арада не жетпей жатыр спортшыларымызға? Бізге не хватает тренерского, видите, ММА же это смешанное наборство. У нас не хватает тренерского состава, вот именно. Видите, у нас бокс, знаете, знаете, боксер, у нас бокс сильно развит. Это значит, о чем говорят, что руки можно поставить. У нас борьба хорошо развита, можно борьбу поставить. Но есть у нас, видите, болевые удушающие бразильского джиу-джитсу, как это в мире вот одна из таких, видите. Вот только развивается сейчас, вот сейчас бразильское джиу-джитсу, уже мы, видите, опаздываем. Болевые, там такие болевые нету, самбо удушающие, дзюдо нету, поэтому чуть-чуть отстает у нас тренерский, видите. Я это хормет, кормим буларда в Узбекистане, в Казахстане спортшылары, в Узбекистане спортсмены на Казахстане шығабалды. Здесь, да, весовой кадр 61 килограмм, боец из Кыргызстана Аданов Кадыр, вот у него будет боец из города Алматы, из Казахстана, из команды Профифайт, Алмабаев Асу. Асу баларымыз, я. Асу сейчас внизу в черных шортиках. Это боец из Кыргызстана Аданов Кадыр. Очень титулованный. Первый номер. Осы салмақта. Осы салмақта, да. Аданов Кадыр. Осы салмақта в весовой категории сейчас первый номер он. По плату. Плату, да, по национальному месту. Наш лик-пиджик, у них плату есть. Вот него боец из Алмабаев Асу, чемпион Казахстана по джиу-джитсу. Из команды Профифайт из города Алматы. Мастер спорта. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, бұл арада бір кішкене жаңағы ауытқып, кішкене жаңағы анау жаңағы жігіттеріміз Ресейге барып, жаңағы бір былтырғыдай нәтиже көрсетіп алмады деп, мен енді ешкімге ренжігім келмейді. Жігіттердің басшы бәрі жақсы өнер көрсетті, бірақ енді дайындалған нағыз шеберлер барды ғой енді. Бірақ бір әттегенай деген жаңағыдай, оларға не жетпеді сонда? Енді оларды мысалы осындай селекциондарға қатысты, мысалы жаңағы өзіңіз көрдіңіз, аңсаған бауырымызда осы селекциондан шығып кішкене сөйтіп барды, оларға бір нәрсе жетпеді ғой жаңағы, өзіңіз айтып отырсыз. Жетпеді, мы Таиланд отправили на сборы, там готовили здесь со всего мира, все что можно было мы все сделали полностью. Ну видите, не хватило еще, видите, Адиль Барамбаев тоже работает в охранной структуре, в охране, не как профессиональный спортсмен, у него считается пол, ну как бы работа у него, недавно провел, женился, свадьбу провел. Видите, чуть не хватило еще подготовки, еще тренинга еще нужно было. Еще больше времени дать на подготовку. Это видите, один месяц это очень мало. Арине, для такого серьезного. Они, видите, их президент Владимир Владимирович Путин же, куратор этого версии самбо 77. Они собрали со всего России самых лучших бойцов. Представьте, уже подготовка заранее была. На этот раз я готовил Александр Шлеменко, чемпион Беллатор, очень известный. Он эту команду сборную, он сам готовил. 3 месяца ушло на подготовку. Енді бастысы тәжірибе, мысалы төзім қажет деп отырмыз, алғашында үлкен нәтиже күту, мысалы жаңағы бала бара салып, мысалы аңсағаннан не болмаса жаңағы бауырларымыздан күту қажет емес қой. Бәрі өз уақытымен, өз кезегімен болады. Мен өздеріңіз көріп отырғандағыдай, мысалы жаңа буындарымыз бар, мысалы жаңадан шығып келе жатқан 25-23 жастағы жігіттерді дайындасаңыздар, мысалы сіздерге бір өтініш па, ұсыныс па, қалай айтсақ болады, көрермендердің атынан да. Әрине біз аңсаған бауырымызға ол ешқандай неміз жоқ. Да, они возрастные, вы знаете, обои возрастные бойцы, да, 30-дан асты олар. Бірақ енді жастарға да бір мүмкіндік беру керек сияқты ма? Ну, видите, здесь они, например, в Средней Азии, они считают, что никого этот, всех выигрывают. Они очень большие, узбекские, кыргызские, таджикские, видите, а здесь в Казахстане тоже всех выигрывают. Ну, видите, уровень все-таки растет, видите, возраст тоже сказывается в этом. Плюс еще работа у них, видите, надо семью кормить, работать надо, видите, они поэтому... Енді бұл салмақта енді өзіңіз білесіз, бірінші орында баса алатын бірнеше мықты спортшыларымыз бар. Ага, Арман Оспанов, Хайрат Ахметов, Куат Найман Хамитов, у них то, как они живут, это их жизнь, это бои. Поэтому, видите, это все, егер оларыңыз бәрі келіп жаңа ететін болса, салмақ үшінде оңай болмайды ғой енді, кез келген жас спортшыға. Бірақ енді дегенмен де жас спортшыны дайындау керек қой. Да, конечно, молодых сейчас, с молодых вот, очень сейчас вот больше, поэтому селекшены проводим, смотрим, сейчас джек-пи-джек-тер проводится, любительские, да, оттуда смотрим, много талантов выявляется, вот сам уже она хотят проводить, знаете, чемпионат Казахстана проводится, ежемесячно, месяц-два раза он проводит бои, и поэтому вот надо молодых, конечно, молодым всегда видеть. Там бойцы были 10 лет разницы, когда с нами бились, 10 лет они были младше,
көрдіңіз бе? Такие, видите, олардың бәрі қазір өзі өркендеп, олар 10 жылдың ішінде не істеді олар? 30-ға толған кезде. Оларыңыз 30-дан асқан кезде, оларыңыз кәдімгідей, кәсіпқой, жаңағындай. Ну, в прошлый раз, видите, они хорошо не показали наши, видите, они 6-4, а сейчас они на этот раз, они хорошо подготовились, все-таки президент их Российской Федерации, плюс еще два президента приехали почетными гостями Армении, Азербайджана. В прошлый раз наш президент был Мусор Алексеевич в прошлом году, и два нокаута досрочно, первые, представьте, вот так, и после этого они в шоке уже были, уже знают, кого приглашать, кого из наших бойцов, первый номер, второй уже разбираются, колоссал уже они, да, уже знают, Аллаш Прайд. Уже все, уже нам приятно, что нам с нами считается, что видите, что. Жекпе-жекке көңіл аударсақ, қырғыздың спортшысы қазір мен соққылар жасауда, сол қолымен де, оң қолымен де мені қайталаудан көріп отырсыздар, құрметті көрермен. Бірақ енді асу бауырымызда қарап қалып жатқан жоқ, соққы жасатпауға тырысуда. Міне екінші кезең. Сонымен бұл спортшылар өте жеңіл салмақтағы спортшылар, екі жақты да. Бұларды енді көбінесе жеңіл салмақтағылар, көбінесе мына ауырту әдісімен, жаңағы қылқындыру әдістерімен нетеді ғой негізі, жеңіске жетеді ғой. Жаңағы ағайлар сияқты бір соққымен шешілмейді бұл арада. Да, 60 килограмм, редко будет нокаут, здесь более такой, они быстрые, скоростные. Аданов Кадыр, видите, первый номер, видно, что является. Из 100 бойцов он первым номером в кулаку встать тоже это нелегко это. Угу. Это они соревнования по 5 боев надо выигрывать. Чтобы Ким Дигенде. Да, у них вот такая популярность. И видно, у него боев было побольше, чем у Алмабаева Асу. Но Асу тоже, видите, не усыпает, показывает характер свой, боевой дух показывает. Вот за что уважаю, я смешанное наборство, вот, видите. Бұларды көрдіңіз ғой, асулар жаңағы жерде жатып жаңағыдай нелер жасағанға мықты екен. Мысалы жаңағыдай джиу-джитсудың тәсілдері бар ғой, соларды жасаған байқайсыз ба? Бірақ оны үстінде жатқан мына қырғыздың спортшысы жасатпауда. Өйткені естіген, көрген мүмкін де осы дайындыққа дейін, осы жарысқа дейін біраз енді былай жатқан кезде хабарлар алып бірінен бірі жаңағыдай бұл мен кіммен шығайын деп жатырмын деген сияқты енді бірінен бірі естиді ғой. Қазір жаңа өзіңіз айтқандай оларда біздің спортшыларды аңдып қазір кім қай жағынан шығады екен, қалай істейді екен, төбелескер ма жоқ әлде тік тұрып төбелескен жақсы көре ма, не болмаса жатып төбелескен жақсы көре ма деген сияқты не қояды. Енді мына 60 келі біз өзіміз айтуымыз 60 келі 65 келі бұл біздің салмақта өте жаңағыдай не бермейтін салмақ қой, бізде өте мықтылар көп бізде де. Да, бізде 66 килограмм 61 бесадан Аслан Тоқтарбаев капитан команды, абсолютно, и в весовой категории. 66 килограмм, вообще у нас одни звезды, считай, это Арман Оспанов, Ержан Истанов, Ермек Тлауов. Видите ли, уже там еще уже перечислят, еще молодые, Баглан Сарекенов растет, еще Осмажан Касымов, 66 килограмм, мы знаем, мы этот вес мы никому не дадим. Құдай ғашқыр, енді бұл арада қазақ спортының жай-күйі халқында қай кезде де айтсақ та маңызды. Кез келген спортты айтатын болсақ, мысалы күресімізді бар, боксымызды бар, мысалы күресімізде жаңағы Серік Сәпиевтер бар, мысалы Бақтияр Артаев бауырларымыз мысалы осындай биіктерге көтерілді ғой. Мысалы күресімізде мысалы Қазақстан барысы болып жатыр, Семей өңірі жаңағы Абай ауданы Құндыздан шыққан жігіттер Айбек Нұғымаров, жаңағы Абайдан шыққан жаңағы Мұқит Тұрсынов бауырларымыз мысалы соларға қарап мына жастар да жақсы жағынан көрініп жатыр ғой. Мысалы күреске деген талпыныс бар, жаңағы боксты көріп жаңағы боксқа деген талпыныс бар. Енді сіздердің мына жекпе жекті көріп, жекпе жекке де кішкене жаңағы айтып отырмыз ғой, қазақты найманды көріп мысалы жігіттер де талпыныс жасайды ғой. Мысалы Қайрат Ахмедов сейчас ждет подписание UFC, первый казах, первый казахстанец, которого мы это вообще будем сейчас ждет уже 90% на стадии подписания контракта. Про Харита Ахметова, видите, мы сейчас все переживаем, все ждем. Другие промоушены сейчас выходят, One FC, азиатский номер один промоушен. Мы всем отказ даем, российские хотят видеть. Ну, сейчас вот ждем, чтобы Харят все, только со сбор вернулся он с Таиланда. И сейчас вот куда бьешься? Қазақтың енді бүкіл Қазақстан деген кезде енді бүкіл шартарапқа атымыз таныла бастады. Прозвище казах, видите, это вообще казахстанец, казах, и по прозвищу казах, это вообще будет сенсация, это первое, это войти в эту историю, это даже в России только Олег Тавтаров, UFC, кто попал, и в Беларуси есть Олег, Орловский, и вот, думаю, наш казахстанец. Қазақ деп жаңа айтып жатқан кезде, қазақ спортшылар деп айтып жатқан кезде,
даңқын былай арта түсу әрине мемлекетіміздің беделінің арта түсуіне де зор ықпал тигізіп келе жатқан бас айта кетейік өйткені мемлекетіміз спортқа деген көңілі өте ерекше ең бастысы ең үлкен спорт әр елдің әлеуметтік экономикалық дамуының бірден бір көрсеткіші ғой негізі мысалы жаңа спортшыларымыздың биікке жетуі де мысалы үшін әлеуметіміздің жоғары екенін көрсетуде патриотизм деп халқымыздың бірлігі деп түсінгеніміз дұрыс қой Мы хотим, уже мечта у нас была Хайрат Ахмедов, чтобы не то, что там попал, это первая задача, второе, что взял UFC поезд и с этим поездом станцевал Харажорка. Это на весь мир, этот танец, весь мир, наверное, не знает же многие вначале, что это танец, даже сейчас Хайрат выступает, там выиграл, в Европе выиграл, в Азии выигрывал, поэтому говорит, что за танец, а если он выиграет UFC, с поездом станцует Харажорка в восьмиугольнике, и откуда возродилось это ММА, смешанное наборство, это вообще будет, вот это наша мечта. Құдайға шүкір сол армандарыңызға жаңағыдай қойған алдарыңызға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер иә құрметті көрермен бағдарламаны жүргізіп отырған мен мақсат ғаділбекұлы және студияның қонағы алаш байтының бас бапкері асхат ерболат мырза бізде қонақта жаңа асу бауырымыздың жақсы жақсы жасаған соққыларын көрдіңіздер оған жаңағыдай тікелей жаңағы қасындағы бапкерлері не болуы мүмкін мұрындық өйткені айтуы да мүмкін жатып алып ана қырғыз спортшымен төбелесу мүмкін емес өйткені қырғыздың спортшысы жерде жатып жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой құлатудан жүз адам болса сол жүз адам жеңген жігіттердің бірі өйткені бұл арада кәдімгідей бір бәсекелестік бар қырғызстанда енді мына жас спортшы мысалы асу бауырымыз енді енді шығып келе жатыр бұл да жаңа клубтарда жаңадан шығып келе жатқан жас клуб мысалы қазір енді сейчас подсчет очков время закончилось формат боя два раунда по пять минут плюс дополнительные исключения ничьи иә сонымен міне екінші кезеңде де екі спортшы бірде бір болып аяқталды қапталдағы екі төреші де ешқайсына жеңіліс бермеген екен енді көретін боламыз міне көрдіңіздер ғой айтып отырғандай мысалы қырғыз спортшысы жаңағыдай күресіп міне ал мына жерде міне соққылар жасаған кезде міне мықты асу бар ударной технике асу алмабаев был выше борцовской технике аданов міне соққылар міне қайталаудан көріп жатырмыз решением судьи было назначено ничейный результат бұл арада енді асуды байқайсыз ба асудың салмағы негізі жетпей тұрған сияқты ма қалай кішкентай нет 55 келі не хватает видеть многие могут гонять вес если тяжело будет по 10 килограмм изгоняют ну здесь если разница то небольшая иә сонымен құрметті көрермен репортажымызды одан ары жалғастырамыз бұл жарыс қарасай ауданында өтті бұған алаш прайд клубы өзінің жаңағы ай сайын өткізіп тұратын жаңағыдай селекцион үш деген алаш прайд селекцион үш деген атау беріп осы жарысқа өзбекстан қырғызстан тәжіктің спортшылары қатысқан болатын өзіміздің қазақстанның да біраз клубтары келіп жаңағындай не берген жаңағындай өтініш білдіріп сондай клубтардың бірі міне қазір келіп асу міне соның арқасында қатысып деген сияқты тек қана бұлар алаш прайдтың ғана спортшылары қатыса бермейді басқа мемлекеттерден басқа да клубтар қарағандыдан келіп жатыр атыраудан 77 городов Казахстана приехали иә жеті қазақстанның жеті қаласынан келген екен иә уже видите приятно всего хотят атырау ақтау все хотят заявиться на наш селекшн очень приятно что это все отозвали что никакого нету никакого нам лично хорошо когда есть конкуренция чтобы друг друга видели мы посмотрели какой уровень видите бойцов и нам лучшие бойцы чтобы представляли Казахстан уже на международных мировых организациях смешно иә енді бағанада айтып отырмыз ғой бағана өзіңіз айтып қалдыңыз мысалы қазақ деген бауырымыз бар иә одан кейін жаңағы найман бауырымыз бар қазақ жерінде туып әлемге танымал тұлғалар тұлғаға айналған спортшыларымыз өте көп солардың қасына қазіргі күні қазақты да қосамыз қайрат ахметов жаңағы найман қуат сұңқар арман оспан арыстан аслан тоқтарбаев иә олар да мысалы өзінің шамасына қарай өзі қолынан не келеді сол жағынан өзінің елін танытуда ғой былайша айтқан кезде сіздер де мысалы алаш прайд өздеріңіздің жаңағы мүмкіндіктеріңізге байланысты осы спортшыларды танымал етіп жаңағыдай сөйтіп жатырсыздар сіздерге көп рахмет мы уже вот поэтому видите сделаем алаш прайд селекшн чтобы не только это алаш прайдовский то команда же была сейчас уже организация которая проводит бои смешанные наборства и поэтому со всех клубов уже приезжают уже клубы с клубом вот и рядом еще соседи у нас видите олар да кәдімгідей да они тоже как бы смотрят своих бойцов у них тоже много клубов видите қазір мен орталық